Ауданы 5 жыл бұрын Мәртөк ауданына қарасты Казанка ауылында марал өсіру шаруашылығы ашылды. Ал бір жылдан соң мұнда зәру пантотерапия орталығы қолданысқа берілді. Қазір еміне дауа іздегендер шипажайға елдің түкпір-түкпірінен келеді. Адам денсаулығына оң әсерін тигізуге сеп болатын орталық жақында 5 жылдығын атап өтті. Толығырақ тілші тарқатады. 5 жыл бұрын Ақтөбеде марал қаптайды десе, сену қиын еді. Бүгінде бұл зәру шаруа қожалығы иесінің бастамасы арқасында шындыққа айналды. Онда қазір 300-ден астам марал бар. Кәсіп иелері мерейтойда бұл істің қалай басталғанын бір сәт еске алды. 18 октябрьде маралдар бірінші рет Ақтөбе жеріне түскенде, оны просто көру керек еді. Кіргенде, түскенде өте көзімнің алдында тұр. Олар қамады. Сосын жерді искеді, жерді искеп, айналасына қарап, біраз тұрды. Одан кейін жәлі бір-біруден басқа нелері түсті. Ол деген вообще көзім алдында тұр. 150 марал әкелсек, қазір уже бізде 300 марал. Енді марал елде ерекше зат. Оның деген тұқайынан мүйізіне дейін бәрі ем. Емге өте жақсы. Жақсы болғасын шетелдің бәрі алады бізден. Корея да алады, Китай да алады. 2018 жылдың маусым айынан бастап Казанка ауылында пантымен емдеу орны жұмыс істейді. Бұл тек Мәртөктің ғана емес, Ақтөбенің брендіне айналған десе қателеспейміз. Мұнда алыс жақын шетелден де ем іздеп келетіндер қатар көп. Осы зәру санаториясына келдім. Зәру санаториясы біздерді жақсы қарсы алды. Іші таза. Емімді келгеннен кейін емімді алдым, пантогенді іштім. Қай жағынан да бәрі де жақсы, көңіліме ұнады. Өзім келгенде аяғым ауырып, жүрегім нететін еді. Соның бәріне давлением бар еді, бәріне жақсы, бір қалыптымын. У нас нажные ваночки есть. Аяққа арналған ванна бар, ол артрит, артрозды емдеуге септігін тигізеді. Ингаляция арқылы бронхит, астмасы бар адамдарға көмек көрсетеміз. Және ең бастысы панты ваннасы керемет әсер қалдырады, ол тері аурулары бар адамдарды сауықтыруға жақсы әсер береді. Ем қабылдау шарасында қолданылатын мүйізді алудың өз тәртібі бар. Бұғы мүйізі сүйекке айналмауы шарт. Оның құрамында минералды тұздар, күрделі органикалық заттар, витаминдер мен амин қышқылдары болады. Ол жүйке және иммундық жүйе ауруларына қан тамырларын емдеуге көмектеседі. Сондай-ақ қандағы гемоглобин деңгейін арттырып, инсульт қаупін азайтады. Қандағаштағы ерекше ол деген, оны Асқар Тұрарович өзі қоймай шақыртып, өзінің қандағаштықтарға ашылған зат ол деген. Енді ұсыныс болса, Ботин райондардан, оған қараймыз. Ақтөбеде филиал бар, ол полустационар, оның ішіне қонуға да болады, сол жерден де ем алып жатыр біраз адам. Енді былтыр деген ноябрь айында соцпорталға кірдік, социальная защита. Содан порталға кіргеннен кейін енді деген бірінші, екінші, үшінші группа, вторая-третья группа инвалидности бізде емге келе алады бізге. Шипажай ашылғалы мұнда 5000-ден астам адам келген, тек жыл басынан бері емдом қабылдағандардың саны 1200-ден асады. Әкім аппаратында қызмет еткенде Мәртөкте пантымен емдеу орталығын ашу туралы сөз қозғалған болатын. Оны қайдан әкелеміз, тағысын тағы мәселелер көп болды. Бану Тілегенованы көрген кезде ол кісіден тек алға жылжуға деген құлшынысты байқадық. Бұл істі сәтті жүзеге асыратынына сенім сол кезде пайда болған. Шара кезінде шаруашылық басшылары облыс әкімі атынан алғыс хатқа ие болды. Белгілі қоғам қайраткерлері, бизнес қауымдастық өкілдері мен облыстық іскер әйелдер кеңесінің белсенділері құттықтау сөз сөйледі. Назырке Өтеген, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.